Әлемде көпшілік біле бермейтін мыңдаған мамандықтыры бар. Бүгін біз өздеріңізге осында ерекше кәсібиелер туралы баяндаймыз. Жануарлар психологы. Шетелде жануарларға арнайы психолог жалдай. Олар ит мысықтың қоғамға қалыптасуын туғаннан бастап қолға алады. Соған қоса, жануарлардың иесіне түсініксіз әрекеттерін бақылап, мәселеден шығу жолдарын ұсынады. Соңғы жылдарда бұл мамандарға сұраныс артты. Олардың ай сайынғы жалақысы шамамен 28 мың доллар. Пингвиндерді бақылаушылар. Мұндай істі кәсіп еткендер Антарктидада өмір сүруге мәжбүр. Өйткені пингвиндердің мойны мен аяғы табиғатынан қысқа болады. Сондықтан оқыс құлаған жағдайда қайта тұра алмайды. Ал оларды күтетін арнайы маман белгілі бір уақыт сайын құстарды бақылап құтқаруы керек. Құмырсқа аулаушылар, қағыс естіген жоқсыз. Құмырсқаны жасанды жолмен көбейту немесе тәжірибе жасау үшін олардың ең үлкенін таңдайды. Ол үшін арнайы фермаларда жәндіктің илеуінен талаптарға сай келетін құмырсқаны таңдайтын мамандар жұмыс істейді. Сот суретшісі. Шетелде жабық түрде өтетін соттарға кіруге және оны бейнекамераға түсіруге қатаң тыйым салынған. Ал сот барысын сурет арқылы бейнелеу үшін арнайы рұқсат алу қажет емес. Аз уақытта тез әрі шынайы иллюстрация жасай алатын маманның суретін бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қомақты қаржыға сатып алады. Өйткені бұл эксклюзив. Мұндай суретшілер де айына кем дегенде 30 мың доллар қаржы табады. Пармезанның әуенін тыңдаушы. Пармезан дегеніміз кәдімгі ірімшік. Италияда өндірілетін бұл өнімнің сапасы тым бөлек. Пармезан фабрикада кем дегенде 3 жыл сақталғаннан кейін сатуға шығарылады екен. Оның сапасын анықтайтындар осы әуен тыңдаушылар. Арнайы музыкалық білімі бар мамандар күміс балға мен ірімшікті соққанда осы олями әнінің әуені таза шығуы керек. Сонда ғана ол нағыз сапалы өнім саналады.